Шу ауданына жұмыс сапары барысында Жамбыл облысының әкімі Бердібек Сапарбаев Қазақмыс корпорациясы компаниялар тобына енетін Балқаш түсті металл өндірістік бірлестігінде болды. Өндірістік бірлестік Шатыркөл кен орнында кен өндірумен айналысады. Мұнда 250 қызметкер жұмыс істейді. Жобалық қуаттылығы 620 мың тонна кен өндіру. Өткен жылы салынған инвестициялар көлемі 837,1 миллион теңгені құрады. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында ауқымды жұмыстар атқарылды. 10 желтоқсан Қазақмыс корпорациясы жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен аудан әкімдігі арасында меморандумға қол қойылды. Құжатқа сәйкес компания Қонаев ауылының көпіріне күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу, бірлік темір жол тұйығына дейінгі автожолды асфальттау, Шатыркөл кен орнын бірлік темір жол тұйығына дейінгі автожолды арнайы көлікпен суаруды ұйымдастыру, Экоэкспорт жауапкершілігі шектеулі серіктестігі фирмасының радиациялық фон дозасын өлшеу бойынша деректер көрсететін бірлік темір жол тұйығына ақпараттық тақташа орнатуға міндеттеледі. Кәсіпорын бірлік СЕМ Қонаев ауылдық округ тұрғындарының әлеуметтік осал топтарына тық мекемелерге сауғуға жолдамалар бөледі. Сонымен қатар 2021 жылдың 17-26 қарашасы аралығында облыстық экология, санитарлық, эпидемиологиялық бақылау департаменттері табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасы мен Шатыркөл кен орнында арнайы зерттеулер және радиологиялық мониторинг жүргізілді. Зерттеу радиологиялық мониторинг радон құрамын өлшеу нәтижелеріне сәйкес рұқсат етілген қуаттылық мәні бекітілген шекті мәнмен аспайтын анықталды. Аймақ басшысы Жайсаң және Шатыркөл кен орындарының кендері өңделетін және өңдеу зауытының құрылысы басқармасымен де танысты. Салынған инвестиция көлемі 49 миллиард теңгені құрайды. Гүлдана Бақтыбай, Ернар Сегізбаев, 77 News.